Белді режиссер Ахан Сатаев бұл жолы да 90-шы жылдардан сыр шертетін жаңа фильм түрді. «Бизнесмен» атты бұл кинокартина сол замандағы үш достың тұрмысынан сыр шертет. Актерлар құрамы сол баяғы көз үйренген әртістер. Елден ерекшеленуді шешінің ме кім білсін? Ахан Мырзаға бұл жолы киносынан өзіне де рөл бұйырыпты. Ахан Сатаев жас режиссердай толқып жүр. Тіпті келген әр қонақты күтіп алып бәйек болды. Ал комедиядан әбден жауыр болған жұрт Аханның кезекті фильмін тағатсыздана күтіп сусап қалса керек, залда ине шаншар орын болмады. Жалпы 1 қарашада жарық көретін бұл лента совет үкіметі құлдыраған жылдардан кейінгі кәсіпкерлікке бет бұрған қазақстандық жастардың өмірін баяндайды. 90-е годы, они на самом деле очень... Негізі 90-шы жылдар шын мәнде ең керемет кезең, өйткені сол уақытта тәуелсіз бірнеше мемлекеттер пайда болды. Барлығы өз өмірін қайтадан жаңа парақтан бастады. Мен ол кезде студент едім. Мұның барлығы менің көз алдында өтті. Сондықтан болар мұндай фильм түсіруге құлшынғаным. Бір қызығы, дәл фильмдегідей мен де сол кезеңде оқуымды тастап кәсіпкерлікпен айналыспақшы болған едім. Режиссердің айтуынша фильм 35 күнде түсіріліп, оның өңдеуіне 1 жыл уақыт жұмсалған. Сондай-ақ лентаның кей жерлерінде ресейлік актерлар төбе көрсетеді. Ал картинаға Ақан Мырза 500 000 теңгенің кеткенін жайып салды. Дегенмен мұнда киносыншыларының сыңына іліккен жайттар көп. Фильм авторлары сол уақытты тек жұқалап қана көрсеткен. Мәселен, 90 жылдардың криминалдығы аз суреттеледі. Ал баяғы әдетінен таңбаған актер Серік Шәріп бұл жолда сотқар бұзақының рөлін сомдап шықты. Айтуынша, бұл фильмге түсіп қолқа салған режиссер Сатаевтың өзі екен. Сондықтан болар, ол режиссерді жергілікке сиғызбай мақтай жөнелді. Ахан ағаның площадкада істейтін сондай бір рухы бар. Ешкім-ешкімен ұрыспайды, сондай бір күліп ойнап жүреді, барлықтары жұмыс істегісі келеді, сол бір, ол бір рахат қой, ондай кісімен жұмыс істеген. Жалпы, шыны керек, Ахан ағаның маған менің сөйтіп ойнаған ұнайды. Егер сен болмасаң, сен сияқты бұл кейіпкерді ешкім шығара алмайды, шақ, келік, сен көмен керек, ол деген мен үшін үлкен бір үлкен деңгей. Ахан ағамен екінші кинода жұмыс істеген. Ал түсірілім барысында бас рөлді сомдаған Асқар Ілиясов пен Серік жиі сөз таластырып қалса керек. Басынан сөз асырмайтын ол өзінен бірнеше жас кіші жігітті сөзбен сыбап отырған. Ал актер Асқардың өзі болса ешқандай кекілжін болмағанын айтып ағынан жарылды. Все хорошо, мне я был. Барлығы жақсы болды. Мені қуантқаны, ондағы актерлердің жас болғаны, біз барлығымыз шамамен құрдас болдық, сондықтан ешқандай түсініспеушілік болған жоқ. Қазір өзім Санжар Мадиев пен Айсұлу Әзімбаева Шакомен жақсы қарым-қатынаста екенімді айтқым келеді. Айта кетерлігі, Асқарды бұл киноға келуіне ықпал еткен актриса Айсұлу Әзімбаева екен. Бұның алдындағы сері жігіт тек театр шеңберінде түрлі спектакльдерде бой көрсетіп жүрген. Ал кино көпшіліктің оң қолдауын табалама, оны алдағы уақытта білетін боламыз. Айгерім Башымова, Темірбек Нұғманов, Хедлайнер.